Астанада қазір минус 30 градус аяз. Бірақ агросектор бағдарламасының түсірілім тобына ешқандай ауа-райы кедергі емес. Бүгін асыл түрлік республикалық мал шаруашылығын асылдандыру орталығына арнайы келдік. Қазақтың ақбас сиырын алыс жақын шетелдерге танытып жүрген орталықтың жұмысымен егжей-тегжейлі танысайық. Сәлеметсіз бе? Асыл түлік республикалық мал шаруашылығын асылдандыру орталығы бұрынғы КСРО-ның Азиялық өңіріндегі ең ірі асылдандыру орталығы болып табылады. Сонымен қатар асыл тұқымды бұқалар мен қошқарлардың тұқымдық материалын алу, криоконсервациялау, сақтау және пайдаланудың озық жүйесі енгізілген республикамыздағы жалғыз кәсіпорын болып табылады. Мұндағы технология заман талаптарына және әлемдік стандарттарға сай келеді. Ал облыс аумақтарында жеке мал үйдегі қорадағы малды ұстандыруға арналған конкурстарға қатысып жеңіп алатын жайларымыз бар. Қостанай облысында қазір 3 ауданда игеріп келе жатырмыз. Ақмола облысын толығымен 100% біз қамтамасыз етіп келе жатырмыз. Жеке үйдегі малдарды ұрықтандырумен. Облыстық бюджеттен бөлінген қаржыға жүзеге асырылады. Мал шаруашылығын асылдандыру орталығының негізгі қызметі шетелдік және отандық асыл тұқымды бұқаларды өсіру және күтіп бағу. Сондай-ақ асыл тұқымды мал өнімін алу, жинақтау және өткізу болып табылады. Сонымен қатар орталық қызметкерлері эмбриондарды трансплантациялау тәсілі арқылы малдың жедел көбеюін ұйымдастыруға қатысады. Қазіргі уақытта мұнда 8 тұқымды 50 бас бұқа бар. Бұқалардың бойы орта есеппен 2,5 метрге жетеді, ал салмағы шамамен 1200 килограмм. Олардың күнделікті жеміне міндетті түрде ең кемі 5 килограмм сәбіз, 300 грамм қант, 4 жұмыртқа мен жоңышқа, дала шөбі және бұршақты дақылдар қосылады. Оған тағы 6-8 келідей құрама жемді қосыңыз. Мұның бәрі қазақстандық өнімдер. Сонымен қатар мал дәрігерлері арнайы дәрімендер егеді. Ұрықтың сапасын көтеру үшін, ұрықтың көлемін ұлғайту үшін міндетті түрде каротиннің көзі ол сәбіз. Сәбіз беріледі. Жұмыртқа белоктық азық. Бәрі түгелдей қазақстандық өнімдер, біз мемлекет сатып алу процесі арқылы осы Қазақстан аумағына аламыз. Жұмыртқа өндірушілер де осы 50 шақырым жердегі, шөпті де өндірушілер осы 100-150 километр аумағындағылар әкеп береді. Сәбізді 20 шақырым аумағындағылар әкеп береді. Біз шетелден ешқандай азықтық дақыл сатып алмаймыз. Әлжан Смайылұлы шетелден арнайы асыл тұқымды ірі қара сатып әкелгенше, еліміздегі дайын өнімді пайдаланған тиімді әрі қауіпсіз екенін айтады. Орталықтың Қазақстан аумағында орналасқандығы және тиісті мемлекеттік мекемелердің қатаң бақылауы өнім сапасының жақсы болуының кепілі болып табылады. Бізде рекламация болған емес, және ондай болмайды да, өйткені біздегі Қазақстанда республикасындағы ветеринарлық қадағалау өте қатаң түрде жүзеге асырылады. Біз әр 90 сайын барлық осы жердегі бұқаның қанын алып тапсырып тұрамыз республикалық ветеринарлық зертханаға. Одан қалса, ұрықтарды да әр квартал сайын өткізіп, оларда түрлі осы жұқпалы ауруларға тексеріп тұрамыз. Бұндай тәжірибе осы бұрынғы СССР дейміз ғой, мемлекеттерінде ғана бар, шетелдерде ондай қолданылмайды. Әр бұқаға ат қойылған. Олардың сәйкестендіру нөмірлері туған күні мен жері де көрсетілген. Сондықтан бұл жерден мал өнімін сатып алатын болсаңыз, материалдың асыл тұқымды жақсы екеніне күмән келтірмеуіңізге болады. Тікелей сатып алуға да болады. Алдын ала тапсырыс беретіндер бар, мысалға бір жыл бұрын тапсырыс беріп қояды, бізге мынандай генетикалық әлеуеті, мынандай мал керек, түр түсі мынандай мал керек, мынандай тұқымдылықта керек деп, соған байланысты өндіріп дайындап қоямыз. Және апарып беру қызметі де бар ол. Бұл тұқымдық материал алу және консервациялау бойынша зертхана. Мұнда асыл тұқымды мал өнімдері алынып, олардың сапасы тексеріледі және криоконсервация, яғни тоңазыту жасалады. Бұқа баптаушылар таңғы 7-ден бұқаларды жуып, сүртіп, кептіріп, таңғы 8-ге манежде ұрық алу басталады. Ол ұрығын алып, микроскоптан ұрықтың тірілігін, қоюлығын анықтап, арғарай оны 3 сағат эквалибровка дейді, анабиоз жағдайына әкелу үшін 3 сағатқа плюс 4 градусқа қоямыз. Одан 3 сағаттан соң ол ұрықта минус 196 градус азотты қатырып, сосын ол ұрықтың тірлігін анықтаймыз. Содан сол процестен өткен ұрықтарды ары қарай қатыруға аламыз. Өтпеген ұрықтарды алмаймыз.
Ал мына жерде бұқалардың ұрықтары бір айға карантинге қойылады. Технологтың айтуы бойынша асы тұқымды өнімнің сапасына әсер ететін бір қатар факторлар бар. Нақты айтсақ, ауа райы жағдайы, жемнің сапасы, яғни онда қажетті дәрумендердің болмауы немесе мөлшерден көп болуы. Сондай ақ бұқаларды күтіп бағу жағдайлары. Ірі қара етті және сүтті тұқым болып бөлінеді. Сәйкесінше тұқымдық материал алу да осы сыныптамаға сәйкес жүргізіледі. Зертхана жұмыскерлері күніне орта есеппен 10-13 бұқадан тұқымдық материал алады. Ал ұрықты бағалауға келетін болсақ, ол затты шыныға біз ұрықты бір тамшы тамызып, өзі арғырай жайылып, сосын ұрықты бағалаймыз. Ал мына микроскоп болса, ұрықтың тура үдемелі және манежіне бір қалыпты қимылдап тұрған бүкілін санайды. Мысалы, 100%-дан 94% ұрық тірі. Оның 42-сі тура үдемелі. Тоң астылғаннан кейін бұқалардың ұрықтары арнайы банкке сақтауға қойылады. Бүгінде банкте отандық және шетелдік тұқымдардың шамамен 7 миллион дозасы бар. Қазіргі уақытта бұл мөлшер ауыл шаруашылығы құрылымдары мен дистрибьютерлік орталықтардың ағымдағы сұраныстарын қанағаттандыруға толық жетеді. Жалпы мұнда бұқаларға күніне 5 рет жем беріледі. Олардың рационы жыл бойы өзгермейді. Ал мұндағы әр жұмыскер 9 бұқадан тәулік бойы бақылап отырады. Қазір мен 5-ші рет шөп салғаннан кейін түсірілген бейне материалды эфирге дайындау үшін қалаға қайтуым керек. Батыс Қазақстан облысында ірі қара мал саны ұлғайды. 2016 жылы бюджеттен бөлінген 6 миллион теңгенің 2 миллионы мал шаруашылығын дамытуға бағытталған. Осы жылдың 1-ші қаңтарындағы жағдай бойынша ірі қара мал саны 530 мың басты құрады. 2015 жылғы қараша мен 2016 жылғы қараша аралығындағы кезеңде еліміздегі ұсақ малдың саны 0,9%-ға өскен. Қазақстан Республикасы статистика агенттігінің деректері бойынша өткен жылы ұсақ мал саны 19 мың бастан астам болатын, ал биыл бұл көрсеткіш 20 мыңға жеткен. Қой табыны дәстүрлі мал шаруашылығымен айналысатын, яғни оңтүстік Қазақстан, Алматы, Жамбыл, Қызылорда облыстарында ең жоғары көрсеткіштерге жеткен. Белгілі аргентиналық табиғат зерттеушісі Клаудио Бертонатти күріш пен көкөністермен ғана тамақтанатын вегетариандар жануарларға қауіп төндіріп отырғанын айтады. Себебі олар жануарлардың есебінен өмір сүретін көкөністер мен дақылдарды тұтыну мәдениетін насихаттайды. Ал түрлі дақылдарды өсіру үшін жерді игеру мақсатында ормандарды шауып, жинап алғанша өнімнің түсіміне ортақтасатын жан жануарларды құрту немесе улау қажет. Аргентиналық табиғат зерттеушісі күнделікті ас мәзірінен жануарлардан алынатын барлық өнімдерді алып тастау, жабайы табиғатты сақтауға көмектесудің қолайлы тәсіл екеніне күмән келтіреді. Өнер қалаған жерінде қанат жаяды, ал егер бишілерге би өрнектерін фермада орындаған ыңғайлы болса, бұған неге жол ашпасқа? Көрермендер мен қойылымға қатысушылардың сиырлар, қой ешкілер мен шексіз дала қатты қызығушылықтарын туғызды. Орындаушылардың костюмдері де қоршаған ортаға сәйкес болды. Яғни олар қызанақ, салат, үй жануарларының кейпінде өнер көрсетті. Спектакль шаруалардың күн сайынғы еңбегімен егін жинау жайлы баяндайды. Ресейде құс етін өндіру тоқтады. Ағымдағы жылдың 3-ші 90-ында құс етінің өндірісі соңғы бірнеше жылдан бері алғаш рет төмендеді. Халық табысының күрт қысқаруы мен сұраныстың төмендеуі өндірістің құлдырауына алып келгенін Коммерсант газеті жазады. Ішкі нарықтағы құс етіне сұраныс төмендегендіктен өндірушілер үшін экспорттық нарықтарда жабық күйінде қалып отыр. Бұл ағымдағы жылдың 9 айының ішінде нарықтағы осы сегменттің жалпы рентабелділігінің 4,5%-ға төмендеуіне алып келді.